Біздің елде еріктілер тек әлеуметтік мәселелер төңірегінде топтасады, көбіне қарттар мен тұрмысы төмен отбасыларға жәрдемдеседі. Жақсы ғой, бірақ экология, медицина, мәдени бағыттардағы шаруаларға етене араласа бермейді. Себебі волонтерлік дұрыс жолға қойылмаған, бағдарлама жүйе жоқ. Мұның барлығы елордада басталған республикалық форум кезінде айтылды. Алқалы жиынға әріптесім Қорған Төреқожа да қатысып айтты. Бұл Дәурен Рахымбек ерікті қоғамдық бірлестікке жетекшілік етеді. Өз сынды егіске жақын жастардың басын қосқан. Бірақ біздің қоғам ерікті дегенге салмақтылықпен қарай қоймайды. Мойындау керек. Бізде енді ғана дамып келе жатыр еріктілік. Неге десеңіз, біз қазір мен волонтермін күліп қарайтын еді. Қазір Қасым Жомарт Кемелұлы айтты, волонтер жылы деген кезде енді ғана жалпы айтқан кезде бізге аса бір сеніммен кішкене жалпы айтқан кезде серьезно қарайтын болды ғой. Иә, мемлекет басшысы еріктілерге деген көзқарасты өзгерту үшін 2020-ны еріктілер жылы деп жариялады. Волонтерлікке бүтін бір сала ретінде қарауға жеттігін айтты. Дамыған елдердегідей Қасым Жомарт Тоқаев ерікті боп жүрген студенттердің шәкіртақысын көтеру керектігін де тілге тиек етті. Мұндай ақжолтай ақпарды естігендер жадырады. Қуанған жастар бүгін бас қалада бас қосты. Елордада еріктілердің республикалық форумы басталды. Қазақстанның барлық түкпіріндегі еріктілердің басын қосқан форум. Әр өңірден жинаған себебіміз басқа волонтерлар бір-бірімен араласын деген оймен. Себебі волонтерлар бір-бірімен араласу арқылы олардың арасында неше түрлі жобалар пайда болады. Форум аясында бірнеше сессия өтті. Ол үшін еріктілер қозғалысы дамыған елдерден де азаматтар шақыртылған, волонтерлік бойынша тәжірибелерімен бөлісіп пікір алмасу үшін. Алқалы жиынға ұзын ырғасы мыңнан аса жас қатысуда, оның ішінде Ресей, Украина, Әзербайжан, Тәжікстан және Кореядан келген еріктілер де бар. Республикалық форум ертең аяқталады. Қорған Төреқожа, Ербол Дайыров, Хабар 24.